Мемлекет башысының жолдауында айтылған саяси реформалар қоғам талқысына түсті. Қазақстандағы қоғамдық даму институты ұйымдастырған шараға белгілі сарапшылар, саясаттанушылар мен студенттер тобы қатысып, президент үндеуіндегі маңызды бағыттарды саралады. Жиын дебат ретінде өтті. Пікірталас алаңында әр қатысушы өз ойын ашық айтып, ел дамуына серпін беретін бастамалардың артықшылықтары мен ұтымды тұстарына тоқталды. Олардың сөзінше, президент жолдауы жарияланғанына бір айға жуықтады, бірақ әлі күнге дейін реформалардың кей тұстары халыққа түсініксіз. Сондықтан да оны бұқара арасында кеңінен насихаттау керек дейді. Біз міндетті түрде жергілікті халықтың саяси білімін жетілдіруіміз керек, оларға тереңірек түсіндіруіміз керек. Сондықтан мұндай отырыстардың басты мақсаты бұл жолдаудың негізгі бағыттарын тереңірек үңіліп тарату, кеңінен насихаттау.